Мына пайғамбарымыз сасаның хадисі бар. Мына дин сендер бейтаныс халдерінде келгенде, сендерді бейтаныс халде кетеді дейді. Оның хадистің сол түсініктемесінде ғалымдар не дейді? Пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи ва саллям уақытындағы сахабалардың істеген мәселені одан кейінгі табиғиндер істей алмады дейді. Қанша әрекетсіз сізді. Одан кейінгі атпа табиғиндер келген кезде, олар табиғиндердің істеген мәселені істей алмады. Енді біз келіп алып, ата-бабаларымыз адасқан екен, абайың адасқан, шәкәрің шатасқан деп осылай айтып жатыр. Біздің ата-бабаларымыз дұрыс емес жолда болған, мүшриктер болған деп жатыр. Олар дінді түсінбеген, сауатсыз болған деп айтып жатыр. Бірақ қарап отырсақ, сол ата-бабаларымыздың санып кеткен, істеп кеткен осы дін саласындағы мәселені біз мойындаймыз, оны істей алмай отырмыз. Қазіргі таңда өзімізді мысалы мұхит асып, шетел асып оқып келдік. Бірақ біз бала кезімізде әкемді айтып отырады, нағаш әжемді айтып отыратын. Ондай қазақтың даласында ондайдан өте көп болған. Мынау аққан суды теріс ағызады деген сөздер бар. Ана білімі соншалықты күшті, ағып атқан суды теріс ағызады деп осындай бала кезімізде көріп өстік. Бірақ қарайтын болса, қазір таңда қанша оқып келсе де ешкім оны істей алмайды қазір. Мен ескен жоқпын қазақ даласында қазір. Ағып атқан анау өзенді тоқтатып тастайтын білімі сондай күшті екен. Мен ондай ескен жоқпын. Айтқым келгені, демек қазір таңда біздің алдымыздағыларды да істей алмаймыз біз. Оны Расулла ескертті бізге. Енді қазіргі таңдағы біздің дінді түсініп жатқанымыздай, шамамыз келгенше амал істеп жатқанымыздай, бізден кейінгілер біз сияқты істей алмайды. Бұл барған сайын осылай әлсірейді. Демек айтқанымыздай, дінмен жүресің бе, дәстүрмен жүресің бе деп жастар не істеп жатыр? Осындай ата бабамыздан келе жатқан сөзді тыңдамауға шақырды. Олардың екінші ұстанған жолдары, енді бала әке шешесін тыңдамайды, енді қайда келеді? Мешітке келеді. Мешітте білікті имамдар отыр. Мешітте оқып келген азаматтар, ұстаздар бар. Бұлар не деп жатыр? Сен намазға барда, намазда парызды оқып болғаннан кейін имамды тыңдама, ұстаздың уағызына қатыспа. Кетіп қал дейді. Неге? Жүрегіңе күмән, шубха салады дейді. Енді имам деген кім ол? Имам деген бұл пайғамбарымыз айтқанда аль-уламаа варасатул анбия. Бұл білім иелері, бұлар пайғамбарлардың мирасқорлары. Мирас. Пайғамбарлардан алтын күміс қалмайды дейді. Білім қалады. Имамдар мешітте екі ақ жерде уағыз айтады. Біреуі михраб, имамдыққа шығып тұрған жер бар ғой. Сол жерде уағыз айтады. Екіншісі минбарда. Құтпада жұма айт намазы құтпа оқитын жер бар ғой. Сол жерде уағыз айтады. Осы екі жерде. Имамның үстіне киіп тұрған шапаны Расулланың шапаны. Басындағы сәлдесі ол Расулланың сәлдесі. Пайғамбарымыздың киімін киіп алған адам, пайғамбарымыздың мүбәрәк орнына тұрған адам халыққа не айтуы мүмкін ол? Бұл жерде есек айтпайды, бұл жерде ғайбат сөйлемейді. Ана жерде тұрған пайғамбарымыздың орнына тұрған кезде михрабта аяғың қалсыздап тұрады. Минбарда тұрған кезде аяғың кәдімгідей дірілдеп тұрасың. Ана жерде не, қай жерде тұрған өзің сезініп тұрасың сен. Бұлар олар не деп жатыр? Оны тыңдасаң жүрегіңе не салады дейді? Күмән салады дейді. Имамдардың айтатындары, олар не дейді? Мазхабқа шақырады деп, дінмен жүресің бе, мазхабпен жүресің бе деп, енді баланы имамнан алып қойды. Жаңа дінмен жүресің бе, дәстүрмен жүресің бе, ата әжесінен алып қойды ғой. Енді баланы, бала мешітке келіп, оқып келген азамат екен ғой деп, сөзін тыңдап, білімін жалғастырып, мынау немді көтерейінші деп, білім алайыншы деп келсе, оларға екінші ұстанған жолдары, дінмен жүресің бе, мазхабпен жүресің бе деп, баланы жаңа адастырды. Міне дін, міне Құран, сүннет мына жерде тұр, мына жерде мазхаб тұр дейді. Міне мазхаб. Пайғамбарымыздың ешқандай хадисі жоқ. Сендер Абу Ханифа дегеннің мазхабында болдыңдар, немесе имам Шафидің мазхабында болдыңдар, Ахмадтың немесе имам Маликтің мазхабында болдыңдар деген хадис жоқ. Деп не деп жатыр? Осыны ашық айтып жатыр. Дұрыс, ондай хадис жоқ. Ондай хадис жоқ. Мазхаб деген не ол? Мазхаб деген өзіңіздің білмеген нәрсеңізді барып сұрайсыз, ұстаз сізге жауап береді. Болды, сіз сонымен қанағаттанасыз, сіздің мазхабыңыз сол болады. Мазхаб деген захаба деген етістіктен шығады. Захаб деген барып, бірден сұрап қайтып келдің. Бірақ қарап отырсақ, имамдар немесе ұстаздардан бір сұрақ қояды, оған жауап берсе, оны қанағаттанбайды да сыртқа шығады да, біреу дарын ұстазына звондайды. Біреудің мазхабы дарын болып жатыр. Біреу Ділмұрат ұстазына звондайды. Оның мазхабы Ділмұрат. Біреудің ұстазы Үктам бауырымызға звондайды. Оның мазхабы Үктам. Мен айтамын да оларға. Бауырлар, біздің қазіргі таңдағы көзіміз көріп жүрген бұндай тірі жүрген адамдар мазхабты ұстамасыңдаршы сендер. Сендер пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям мақтап кеткен үш ғасырдағы адамдардың жолын ұстану керек. Пайғамбарымыз айтады, мына дін толық кемелдікке толған кезеңі менің кезеңім. Одан кейінгі келетін кезең.
Fümmellezin yelun lakum. Odan kinge keledin kezin, odan kinge din buzlat dedi. Sögüzde sahabalar sordu, ya Rasulullah, sögüzde din buzlat mısın, biz kimde sanayık? Dinde kalay üyrenemiz. Peygamberim dedi, sender ne? Köpçülükpen birge bolınlar. Bölünmendir dedi. Demek olsa, 3 ғасырда сәләфін салих, 6 ғасыр деп осы 3 ғасырға айтылады. Алғасқы 300 жылдың іші. Пайғамбар өзінің сахабалары мына жерде тұр. Абу Ханифа рахимахуллах мына жерде тұр. Екінші 80-де ол кісі туылып, 150-де қайтыс болды ғой. Осы 200 жылдың ішінде жүргендер табиғиндер мына жерде. Одан кейінгі 3 имам, имам тахауилар мына жерде тұр, 3-ші ғасырда. Осы 3 ғасырда Расулла мақтады. Дин толықтық кезеңде тұрған адамдар еді олар. Біздің ата-бабаларымыз өте көрегендігін соншалық, осылардың ішіндегі ғалымдар тұстанды. Бұлар қазір қанша нәрсе айтса айта берсін, бірақ иснаттарын оларға алып бара алмайды. Айтқан сөздер оған бармайды. А біздің кез келген айтқан сөзіңізді, Ханафи мазхабындағы кейбір, әрбір іс амалдарыңызды қарасаңыз, осы 3 ғасырда өмір сүрген ғалымдарға барып тақалады. Ол деген сол Расулаға барады деген сөз. Come on.